Бисмилля, ассаламу алейкум, құрметті достар. Робби ишрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани яфқаху қаули. Бұл дұға не дұға екен білесіздер ме? Мұса пайғамбар дұғасы. Тағы да кім айтады? Сөйлеген кезде жаңылмас жақсы сөйлеу үшін. Бұл айтып беріңізші, осы дұға туралы айтып беріңізші. Мұса пайғамбарлық беріліп естіген кезде ол кісі тілінің күрмеуі болған дейді да, кештен сөйлеу, соны Аллах тағаладан сұрайды ғой, мен тілімнің күрмеуін шеше көріп деп осы дұғаны айтады. Александр түнде адасады ғой, короче. Түнде Аллах тағала оған бір миссия береді да, пайғамбарлық береді да, нубуа дейді да, нубуа. Сол берген кезде сен пайғамбар болдың, барды кімге, фараонға бар дейді да, барды өзің ұлтын шығар дейді да. Ол жерде 600 мың адам. Сөйледі, Робби дейді да, арабында, шахли содри, Робби шахли содри. Содр деген көкірек та, соны кеңешеді да. Уаяссирли амри. Амрыңды жеңілдетші дейді да. Вахлил уқдатан мин лисани. Тілдегі күрмешікті шешпеші дейді да. Яфқаху қаули. Яғни, байқайсыздар ғой, мысалы, сіздер бай адамның алдына барған кезде, немесе man of power дейді ғой, билік иесіне барған кезде, адам кішкене істейді, қысылады. Мына жағы бүйтіп жиналады. Давление сезіледі. Кішкене, бүйтіп, соның ананың аурасынан, мысынан қысылады да. Өйткені миында анау либо бай, либо не? Қысып тастайды да, сөйтіпші. Сөзі, сол болмау үшін, ал Мұса кімге барады, Александр кімге барады? Байдың байына, саяси биліктің бәтіңі, ана роббукумул ағала дейді, мен құдайым деген адамға батыр, дұрыс па? Ана деген менің сөзі. Мен сен ұлы құдайым деп айтқан сөзі адамға батырды. Сөзі қысылмау үшін осы айтады. Енді ең қысығы, енді ол осы историяның алдында, осы дұғаның алдында, ол кісі бір адамды өлтіріп қойды, білесіздер ғой, білмейсіздер ме? Бір адам нечайно екі адамды туып жатады ғой, Бекстан, екі адам туып жатады да, ажыратқан кезде ол кісі бар ғой, мощный болғанда, Шварценеггер сияқты болған ғой, дәу ірі болғанда. Ажыратамын деген кезде, итерген кезде біреу құлап, не болады, өліп қалады ғой. Охранник ма? Сонымен ол қашады да. Ол Египеттен Мадиянға қашады. Мадиян деген ол қазіргі Палестина, Газаға қашады да. Сонымен, қанша күн қашып жүрген ғой, шаршап қалған ғой, шаршап жүріп. Бір ағаштың көлеңкеде шөлдеген, қарны ашқан, үсті жыртық жатыр да, дұға қылады да. Дұғаны ұмытып тұрмын, бірақ мағынасын айтайын. Раббым дейді, сізден кішкентай болса да нығметіңізге мен несем деп тұр, мұқтажым дейді. Ең басты осы кішкене деп тұр, ең кішкентай болса да нығметіңізге мұқтажым дейді, берші дейді ғой. Сөйтіп, көлеңкеде отырған кезде, шаршап отырған кезде, қараса, адамдар мал суарып отыр да. Сол мал суарып отыр да, бір екі қыздың очереті келеді да, бірақ очеретті қызға бермейді да, екі қызға бермейді да. Еркектер алыла берді, очеретті. Түсіністер ме? Не болып отыр мына сөзде? Әділетсіздік болып отыр. Бұл барады да, не істейді, тұрады да барады да, өзі шаршап тұр өзі. Өзі баққан кезде, кавычка, уже біткен ғой, біткен кезде. Бітіп, барады да, не істейді, қашық қой. Жігіттер дейді, не істейсіздер дейді, қыздар дейді, сіздер не істеп қаңғырып жүрсіздер дейді. Ол дейді, уабуна не шейхун кабира дейді, әкеміз дейді, ақсақал дейді, шал дейді. Сол үшін мағынасы, то есть үйде еркек жоқ басқа. Әкем шал дейді, бол дейді. Сендер келіңдерді суарып алыңдар дейді ғой. Не қылады, суарады, көмектеседі, барады, үндемейді, барады, жатады ғой барып. Яғни екі қыз істейді, барады, кімге барады, әкесіне барады. Әкесі кім екен? Ол кім? Ол пайғамбар. Екі қыздың біреу айтады да, жұмысқа алшы дейді ғой. Әкесі біліп қойды, қызға ұнап қалған біліп қойды. Бар, шақыр дейді ғой. Қыз баратқан кезде, ұялып жақындайды, ұялыпшы. Инабатты, сол ибалы қыз ғой, ұялып жақын кезде, соның жақындаған даты ұнап қалған ғой, Аллах тағала соны Құранды, сол неде кадрды запечатлен. Ұялып жақындады дейді, ұялып дейді. Қараңдар, Құранда артық сөз жоқ. Мына бүкіл адамзат историясы ең нәрсе, керемет нәрсені алып қойған ғой, сосын бізге пайдалы. Сол ана қыздың ұялып жақындағанын Аллах тағала бізге алып қойғанда, ұялып жақындады дейді. Ана қыздың керемет несін көрсетіп жатыр? Тәрбиесін көрсетіп жатыр да. Қыз қандай болу керек?
әкем шақырып жатыр дейді. Сонымен хорошо дейді да, мұса айтады да, все кел дейді да. Онда мен сенің алдында жүремін дейді да. Мен сенің алдында жүремін, сен менің артымда жүресің дейді да. Не үшін? Несін көрмеу үшін? Фигурасын көрмеу үшін. Мен алдында жүремін, сен маған сөйлеме дейді. Оңға солға бұратын кезде тасалды лақтыр дейді да. Оңға болды дейді да, сөйлеме дейді да. Артта болды ғой, анау сұлу қыз. Бірақ артыма жүр дейді ғой. О, сұмдық па? Сонымен Шуайбқа барады, алейхиссалам. Шуайб айтады, сен маған 8 немесе 10 жыл жұмыс істеп бер дейді да. 10 жыл істесең, мен саған разымын дейді да. Сонымен короче үлкен нәрсе дейді и даже үйлендіреді ғой. Алладан сұраған дұғасы қабыл болды ма? Бірақ қараңдар, дұға сұрады, бірақ бірінші не келді? Жоқ, сынақты айтпай ақ қойыңызшы. Мүмкіншілік келді. Көмектесуге, түсінесіздер ме? Ол жатты ғой. Әділетсіз көрді да, не істеді ол? Көмектесті де. Ол сұрады, Аллах Тағала мә саған миллиард сұрап тұрсың ба? Онда мә деген сияқты бірсіне жібереді да, бір туысқан келіп тұр да, тойға 5 мың теңге берші. Тура Мусаның историясында болып тұр да. Ол көмек сұрап тұрды. И тут не Аллах Тағала не беріп тұр оған? Мүмкіншілік. Оны біз не дейміз? Тауфиқ дейміз. Біз тауфиқ деген сөзді білесіздер ме? Жоқ, мүмкіншілік. Тауфиқ деген мүмкіншілік деген сөз. Тауфиқ деген ол не деген сөз? Мүмкіншілік. Мысалы, допустим, сендер 5 уақыт намаз оқығандарың бар ғой, мүмкіндік қой, ол мүмкіншілік қой дұрыс па? Ол тауфиқты сендер оны қазір неде оқи алмайсыңдар, Израильде. Допустим, да, мысалы, ол мүмкіншілік та бізге беріп қойған. Түсінесіздер ме? Сол сияқты дұға сұрады, бірақ Аллах Тағала сол дұғаны бермей тұрып не берді, оған мүмкіншілік берді. Мә, жасайсың ба, жасамайсың ба? Ана не бар ғой? Или би. Сен таңдайсың да? Бұны ше, аға. Сен мысалы мен кететін болсаң, дальше. Допустим, дальше кете берсің да? Өмірің осымен кете берді, ағадаш. Түсінесің ба? Немесе бұнау. Түсінесіздер ме? Сен қайсы таңдайсың да? Ол бұны таңдаған жұрт ол көмектесем деді, түсінесіздер ме? И сол мен ағырда кетті деді, түсінесіздер ме? Ағырда кетті, кіммен танысты барып? Шуайбпен танысты. Енді Шуайб оған возможность беріп тұрды, маған 8 жыл істе, немесе 10 жыл істе деп тұрды. Ол келісі мүмкін, немесе отказ етуі мүмкін, түсінесіз ба? Бай кетсе, қайтадан бай кетсе, бай кетті, түсінесіздер ме? Өмір деген ол не бұл? It is a sum of your decision дейді. Сенің дейді, шешім қабылдау несі дейді? Сам деген сөз, соның жиынтығы. Түсінесіздер ме? Мысалы, Қайсар деген кім дегеніңізде? Қайсар жас қанша еді сенің? 25-те, мен жасым 35-те. 36-ға келем. Қайсар деген 25 жылдағы, 25 жыл айтпай қойыншы, примерно бір 16-18-ден бастап шешім қалай бастадың, дұрыс па? Соңғы 10 жылдағы шешім қабылдаған нәтижесі ғой. Түсінесіздер ме? Түсіндіңдер ғой? Вот сол да осылай тура былай кетеді. 10 жыл ма, былай арақ ішу деген сияқты кете берді, дұрыс па? Темекі шегу жатты, кете береді. Қазір Қайсар деген соңғы 10 жылдағы қандай шешім қабылдады, соның жиынтығы да. Сізде именно сол да. Бұл ментальный модели, ағылшынша mental model дейді. Mental деген ми, model деген модели, дұрыс па? Ол не дейді? Бұны қолданатын Чарли Мунгер деген Уоррен Баффеттің оң қолы болған кісі, жақындарда қайтыс болды. Уоррен Баффетті білесіздер ме? Бәрі біледі, бірақ Чарли Мунгерді білесіздер ме? Ол кім ол? Досы и бірге жүретін плюс үш аналитик ол. Уоррен Баффет адам ғой. Уоррен Баффет адам осы. Серый кардинал осылай ғой. И ең қызығы, ол финансист емес, ол юристі мамандығы. Юристі, бірақ финансистердің әлемінде бәрін орнына қойып тұрсаңдар, бәрінше. Неге дейді, мұса қойды, мен ментальный модель қолдан дейді. Ментальный модель деген ол финанс емес, ол IT емес, ол не дейді? Ол universal law дейді. Ол ненің сөз? Әлемдік не? Қағидалар да, universal law, закон да. Мысалы, кімге кететін болсақ, бағанағы Мусаның историясын кететін болсақ, ол мынандай universal law да. Ма не деп тұр? Go giver. Ол не деген сөз go giver деген? Бар бер дейді. Бар бер. Қайында екен арабшасын. Бірақ ең кішкентай болса нығметіңе немін дейді? Мұқтажым дейді, сол маған берші дейді. Кішкентай болса нығметіңе дейді. Түсінесіздер ме? Енді неше тұр? Алла оған не беріп тұр? Мүмкіндік беріп тұр, дұрыс па? Енді ол мүмкін нешеді ол? Барды да, көмектесті ме? Ол не істеді ол? Барып берді. Түсінесіздер ме?
сол Go-Giver деген менің командамда бір жігіттер бар, Еділ, Мәди, Ғибрат деген қайсылар жақсы біледі, бәріміз шетелде оқығанбыз. Австралия, Англия, Германияда оқыған жігіттер. Біз мықты ағылшын кітаптерін қазақша аударғанбыз. Қазақша болғанда, мысалы, допустим, 200 бет кітапты, мысалы, 20-30 бет кітапты қылады. Дұрыс па? Негізгі идеясыншы. Мысалы, Go-Giver деген кітап бар. Бұл Нью-Йорк Таймс бестселлер бойынша, Нью-Йорктың ең көп сатылған кітаптары бар, Нью-Йорк Таймс бойынша. Бұл кітап не дейді? Көп миллиардерлер зерттеген ғой, миллионерлер зерттеген ғой, психологиясыншы. Сөйтеді. Олардың дейді, подход бұл өмірге дейді, олар саған беруге дайын дейді. Мысалы, мен қайсар айтсам, қайсар маған 500 номер берші десем де, ол айтады, базар жоқ, мә дейді, шал жібереді. Ол Go-Giver ма уже? Go-Giver. Біреу неше мүмкін? Мен де темадан ба деп. Иә. Сосын сразу уже не болып теді уже? Барьер болып теді уже болды да. Ал Go-Giver деген не болып тұр? Үлкен нәрседен бастап, дұрыс па? Ақша, уақыт, энергия, любой нәрсе. Сол бала кітапта айтады да, миллионерлердің миллиардерлерін зерттеген ғой. 100-200 ба, 1000 ба деген сонысы ба, көбісін зерттеген ғой Америкадағы. Барлығын неді, в основном бір не, олар беруге не істеген? Дайынды. Енді көп кедейлер зерттеген, олар не істейді? Көбінесе алу дейді. Сонсыр ма? Олар беруге дайын емес, олар неге дайын? Олар алуға дайын да. Түсінесіздер ме? Енді ең қызығы, мен қазір мысалы ментальный модели, Чарли Мунгер деп мысалы айтсам, халыққа ол өтеді де. Бірақ Мусаны историясын айтатын болсаң, ол өтпейді де халыққа. Халыққа қазір Мусаны историясын айтатын болсаң, айтады, мынау уже надоел дейді мыналар. Дұрыс па? Надоел дейді. Бірақ по факту не болып тұр? Ол не болып тұр? Go-Giver тұр да. Енді құрметті достар, бұл ментальный модель, который банағы Чарли Мунгер болсын, миллиардерлер қолданатын болсын, ол бізге үлкен сабақ. Ең қызығы, андай хадис бар. Егер хикма дейді, даналық дейді, жолда жатса дейді, пайғамбар айтады, саллаллаху алейхи вассалам, жолда жатса, алып өздеріңе алың дейді, қолданысқа дейді. Өйткені дейді, даналық дейді, ол мұсылманға тиесілі нәрсе дейді. Түсінесіздер ме? Сол үшін біз қарамау керек бізді, ол еврейдің даналығы ма, или христианның даналығы ма, буддистің даналығы ма, если ол не противоречен дініңе, оған қарсы келмесе, болды, ала берді. Түсінесіздер ме? Потому что шариғаттың ең главный закон не? То, что не запрещено, то дозволено дейді. Түсінесіздер ме? Шариғатты солай. Егер саған бұл мәселеге қатысты шектеу болмаса, бұл ненің сөзі деп тұр? Рұқсат та. Сол үшін рұқсаттың саны көпті, чем? Шектеу. Түсінесіздер ме? Халал нәрсе көпті, қарым-қарымда. Түсінесіздер ме? Түсінесіздер ме? Біз өзіміз ойлаймыз да, бәрі харам деп ойлаймыз да. Біз өте узко ойлаймыз өйткені. Сонымен солда қызығы достар, сол ментальный модель деген, мысалы банағы Мусаның историясы болсын, Go-Giver болсын, бұл математикада емес, IT-да емес, дұрыс па? Бұл не бұл? Айтыңдаршы маған. Айтыңдаршы, бұл не бұл? Ментальный модель. Жоқ, Go-Giver не бұл сөзі бұл? Не бұл? Отдающая позиция. Қасиет, қағида. Жоқ, бұл IT емес, бұл математик, бұл не бұл сөзі бұл? Навык. Философия, сосын? Жоқ, мен қарасы, я не претендую, наоборот, абсолютно правда истину бар. Мен дұрыс айтпаған жоқ, мен просто сіздерім да, не қылайшы? Ой, әшін да, сіздер. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам позициясы болған, отдающая рука лучше, чем просящая деген сондай позиция болды. Хорошо. Бұл сол не болып тұр сөзі бұл? Позициясы. Өмірге көзқарасты ойлаймын, өмірге көзқарасты. Өйткені өмірге көзқарас байланысты ғой, адамның бақытыңызда көп нәрсе шешіледі. Солай емес пе де? Ұстаным деген сияқты да. Солай емес пе де? Мысалы, знамениті бір хадис бар ғой, иттің тісі, естімді білесіздер ғой, иттің. Мысалы, бәрі деп желкінеді де. Пайғамбар не деп айтты, сазы қан әппақ дейді. Жаман нәрсе не көріп тұр? Жақсы. Жаман быт нәрседе, сасық нәрседе, не көріп тұр? Әдемі, таза нәрсе көріп тұр да. Біз әдемі нәрсе не көреміз? Екі үлкен нәрселер бар да. Мұнай салсақ кеңізі определенныйды кімдерге берді? Ротшильд, Рокфеллерларға берді. Мұнайды ше. Определенныйын орыстарға берді. Определенныйын кімде қытайлықтарға берді. Не септеді оны? Равновесие орнатты.
равномерно болып жатады да. Иә, біреу келіп, мысалы, Ходорковский. Білесің ба Ходорковскийді? Ол кім? Югос деген. Иә, Юкос, иә, кезінде ең бай адам, иә. Соның Дудьқа несін көрді ме? Интервьюсін тыңдады. О, көріңіз, пожалуйста, өтініш. Россияның ғой ең бай адам 90-шы жылдар, иә. Кремльға Кремльден алдым дейді ақшаны. не то что алдым дейді. Бізде мынандай болған дейді, аңғарыңдар, тыңдаңдаршы, біз дейді, мен дейді, Россияның ең бай адам дейді, дұрыс па? Солай емес пе де? Юкостың иесі, иә? Я мұнай, ең үлкен мұнай сода, дұрыс па? Бізде дейді, документ болды дейді, документ. Бұл документ бойынша учредитель менмін дейді. Но если дейді, компанияға бір зиян келетін жағдай болатын болса, қандай? Мен өліп қалам, либо менің әйелімді, қызымды неге алады? Атеді анау ransom дейді ғой, неге? Атеді анау заложник қалады ғой. Сол дейді, автоматически кімге кетеді дейді? Компания учредитель кімге кетеді дейді? Жоқ, екінші адамға дейді. Сол компания адамды. Ең қызығы, екінші адам оны білмейді дейді. Оның бәрі конвертте дейді. Бұны маған кім берді, список кім берді дейді? Джейкоб Ротшильд дейді. Осыдан 2-3 жыл бұрын қайтыс болған кісі. А Джейкоб Ротшильдтің бар ғой, официально табысы 10 миллиард па, сондай ғана. Түсінсіздер ма? Әшейін официально. А так, былай айтқан кезде, сол патстардың учредителері арқылы ғой. Түсінсіздер ма? Енді сол үшін жақсы, енді сендер кіші деп айтайықшы енді жақсы. Но ана кісілер көресің ғой. Сол үшін ожиданиям реально сәйкес келмейді никак. Түсінсіздер ма? То есть салығынан қашып жүрген адам, ладно, мысалы, допустим, но олай сөйлеп өтепші, бүйту керек, сөйту керек деген сияқты, ол адам өзіне сәйкес болу керек те. Сол сияқты достар, ментальный модель деген ол көзқарас та. До того, что перфекционист емеспін. Бірақ 3-4 деңгей бар, әйтеуір қайсы қолыма түседі, бір хикман көретін болсам, бана пайғамбар айтқандай, жазып қойдым сразу. Өйткені жазу не үшін да, достар? Саусақта ұшында не бар? Рецепторлар бар да. Сен жазасың миға таспай қашағандай есте қалады да. Сен жазбайсың, сен просто ана клиповое мышление, скриншот жасадың, дұрыс па? Скриншот жасадың, үйтің беттің бар ғой, все. Не болды ол? Ол ұмытылады да, қазақ жазбайды дейді да. Аңыз ауыз кете береді ғой. Соны тоқтату керек та, соны жазу керек та. Біз жазбасақ, біз Қазақстанның реально өзгерте алмаймыз. Біз именно жазу керекпіз да. Ана Гарвардқа түсу үшін бар ғой, ана неден жематтан бөлек сен не жазу керексіз? Эссе жазу керексіз. Эссені жазғанда сен ғой, мотивационный өзің не үшін бар ғой, сен жазуына қарайды да. А енді мен қызық нәрсе айтайын сіздерге. Гарвардта reception rate, қабылдау 5%. 1000 адам тапсырды ма? Қанша қабылдайды? 1000 адамнан 20 ғана қабылдайды да. Мысалы, мен бакалавр наркозды бітірдім, 1000 адам тапсырдым, 1000 түседі наркозға. Мысалшы, түсінсіздер ма? Төлесің болды да. Кимапты да тура солай да. Түсінсіздер ма? Гарвардта олай емес те. Сен төлейін дейсің да. Бірақ оларға бәрібір не істейді? 5% алады да. Ең қызығы, бұл между собой Стэнфорд пен MIT-ні жарысады да. Не ғылым аз алса, соғырым олар мықты көреді екен да. Неге ол? Сита да, сита. Сита деген не ол? Сита деген. Ана сүзгі ғой. Максимально шлак алып тастайды, слышасыз ба? Мықтыларын қалдырады да. Сүзгі де. Түсінесіздер ма? И көбінесе немен не қылады, олар жад жасайды. Сен жазуыңа да. Ана орфография не емес, сосын ба? Сен қандай ой салдың да. Түсінесіздер ма? И вот сол мен может определять етеді да. Сол сияқты, опять-таки, рухани әңгіме ғой, Құранға кететін болсақ, ол кітап қой, түсінесіздер ма? Түсінесіздер ма? Басқа қауымдарға мұғжиза болды ғой, мұғжиза, түсінесіздер ма? Анау болды, мынау болды да, ол просто не болды, есте қалды да. А бізге кітап болып келіп жазып қалды да, түсінесіздер ма? Сол үшін жазбасаңдар, құрметті достар ғой, көп нәрселерден біз айырыламыз. Мен айтпаймын, сендер бітті, сендер нөл боласыңдар, олай емес. Өмірде бәрі жазуға байланып қалмаған. Но бұның көмегі өте зор да. Сонымен Go-Giver'ді түсіндік қой, жалпы да. Сендер қазір мысалға айтатын болсақ бар ғой, бұны бір ай айтуға болады да. Кім қалай берді, оған қалай қайтты деген сияқты. Элементарно мен сізге айтайын, ешқандай діни қатысы жоқ. Гарвардтың профессоры математически дәлелдеген ғой. Қанша адам зерттеп. Charity дейді, charity. Charity деген сөз? Қайырымдылық, садақа. Charity жасайтын адамдар бар ғой, эмпирически бар ғой, не қылмады дейді, солар зерттеген ғой. Қанша ақша табыс түседі бәрі. Қанша сен бересің, қанша түседі. И таң қалады да, біз бұны түсінбейміз дейді. Олар айтады, это может быть вселенная дейді, вот түсінесіз ба? Вселенная ма, Құдай ма дейді олар. Но мы не знаем как. Но
беретін адам дейді да, в среднем 160%, 1/6 қайтып кетеді дейді үстінен. Ну это мы не понимаем дейді, қалай дейді ол. Түсінесіздер ме? Не болып тұр? Не болып тұр? Go giver. Мысалы, элементарно қандай сендер керемет адамдар алыңдар, мысалы да, сендерге авторитет, мысалы дін жағынан болсын, саясат жағынан болсын, қараңдар да, барлығы берген ғой. Түсінесіздер ме? Берген. А одан сұрамаса да оған келетін болған ғой, дұрыс па? Сол үшін, егер осыны біз дұрыс не қылатын болсақ, дұрыс өмірімізге салатын болсақ, дұрыс. Нәсіп етсе, осының нәтижесін көре жатармыз. Түсіндіңдер ғой? Сонымен достар, ментальный модель деген бұл математика емес, бұл IT емес, бұл бизнес образование емес, бұл не екен? Өмірге деген не? Көзқарас та бұл. Түсіндіңіздер ме? И ана екі шал, Чарли Мунгер мен Уоррен Баффет, ойлаңыздаршы, жастарды әшін шайқай отыр ғой, шайқай. Өйткені жастар неге отырған олар әртүрлі анализ бар, фундаментальный бар, түсінсіз ба, андай технический анализ бар, анау не бүкіл ана random walk, non-random walk бар финансыда. Соның бәрі отырып алғанда сонша трейдерлер ше. Бірақ мына екеуі жете алмайды да. Бұл екеуі алды чисто немен ментальный модельмен жеп қойды оларды ше. Өйткені бұлар түсінеді де, уақыт өзгергенмен уақыт мынау universal өзгермейді де. Орысша жазсаңшы, орысша, определение. Анықтама ғой, анықтама. Ағылшынша definition да, definition. Бұл кісі айтады да, көп нәрсе осыған байланыс дейді. Көп нәрсе неге байланыс дейді? Анықтама байланыс, определение байланыс дейді. Мысалы, мына сөзге маған анықтама беріңіздерші. Любимый біздің алматылықтардың сөзі пробка. Анықтама беріңіздерші маған, өтініш. Определение пробка деген ол Алматы мен Қаскелең арасы 1,5 сағат. Тағы да? Стресс, уақыт жоғалту. Уақыт жоғалту. Сосын? Уақыт жоғалту. Уақыт жоғалту. Тағы да? Достар? Без кондера ыстық пробка, терлеп отырасың. Қалған проблемасы. Бүкіл проблема есіңе түседі сол. Дұрыс емес, расход. Инфраструктура нашарлығы. Хорошо, давайте бітейік. Окей. Мен определение берейін, не? Окей? Successful mega city. Успешный большой город. Үлкен қалада кім болды? Қол көтерсінші? Қай жерде болсаңыз тағы? Стамбулда болды. Пробка бар ма? Бар. Естественно бар. Тағы да? Тегеранда бар. Тегеран қанша миллион? 20 миллиондай бар. Машалла. Бар, е? Бар. Шанхайда болды. Дубайда болды пробка. Дубайда болды пробка. Пробка жоқ екен? Бар, анда-санда бар ғой. Мен Нью-Йоркта болдым. 2010 жылы Нью-Йоркта. Лондонда болдым, Парижда болдым, үлкен қалалардан. Хорошо? Кіші қалада айтпай қойдым, осы үшеуі. Үшеуі де мега қала ма? Лондон, Нью-Йорк, Париж, мегалардың мегасы ғой. Үшеуінде де не бар? Пробка бар да. Демек, маған, допустим, анда ой өрісі тар жігіт не дейді? Ауылда асып озбайды дейді. Ойбай, мен шетелді көрдім, бүкіл әлем көрдім. Көп емес, бірақ мега қалалардың үшеуін көрдім де. Айтамын да, пробка оларға не? Ажырамас не? Бір бөлігі де. Мега сити болу үшін не болу керек та обязательно? Болу керек ол. Енді біткен пробка болмаса да, бірақ болу керек та. Түсінсіз ба? Неге? Өйткені ол не ол? Ол халықтың жағдайын көрсетті. Түсінсіз ба? На 1000 жителей осынша машина деген бар ғой, ол не көрсетеді? Халықтың байлығын көрсетті. Мысалы, Нью-Йоркта 1000 адамға либо 1200 машина. Сол 1000 бір есеп. Түсінсіз ба? Алматыда 1000 адамға 600 бар. Түсінсіз ғой, бір примерно, е? Хотя, мен сізге айтайын, Нью-Йорктағы бар ғой, метроның ұзындығы қанша білесіздер ме? Қазір, мен жазамын, километрмен жазамын, хорошо? Мен болған жылы, 2010 жылы. Окей? Километр. Ұзындығы метроның. Ана, Манхэттен кетіп бартасы, жердің астында 4 полоса параллель кетіп барды ғой, жердің астында. Манхэттенда.
Мен Бруклинде тұрдым, Манхэттенға дейін бір жарым сағат жүремін ғой. Без пробки партасының болғандар. Жердің астыменен дәу қалады. Үстінде не болды? Үстінде пробка отырды үстінде. Даттау, еще дорога, mesela не бар? Еще теңізбен такси бар. Вертолетпен такси бар. Вертолет бар ғой, Нью-Йорк бар, Нью-Йорк. Крутой Манхэттен бар, анау бар да. Манхэттенда байлар тұрады да, ал миллиардерлер Хэмптон деген жерде тұрады, Хэмптон. Ал ше Хэмптон. Бұл жерде миллионер тұрмайды бұл жерде. Бұл жерде кімде тұрмайды, қайтсам болады. Гранд Кардон дегендер тұрмайды бұл жерде. Цукерберг солар тұрады, сонсыз ма? И то бұл жерде old money, баянан айтқан байлар бар, сол тұрады. И олар ұшып келеді. Вертолет такси бар ғой, бағасы $600. One way. Бір бар. Артқа $600. Күніне қанша кетеді? Сыныстыр ма? Просто жұмысқа барып көріп. Бәріқтен нені өстіндер ғой, боевик көріп, боевиге. Дұрыс, крышада түлседі, бәрі түлседі, дұрыс па? Не жазылып тұрды? Не жазылып тұрды крышада? Хеликоптер ғой. Болды. Любой вертолет ұшпартада қажет аштан соқ қонады ғой барып сол жерге. Сыныстыр ма? Енді, еще біздің халық біледі, енді ойлаңдаршы. Біз кісілер болмағанда біз Америка тұратын дейді. Америкада ойлаңдаршы, көкелер 1227 километр соғу үшін саған 10 триллион ақша жетпейді. Сіздер білесіз, бүкіл қазылған мұнайының доллармен санаңыз бағасы құны қанша білесіздер ме? Бүкіл қазылған мұнайы, бүкіл жердің астындағы әлі алынбаған мұнайың бәрін $2 триллион. 2 триллион. Амазонның бағасы қанша? 2 түрлі аспект. 2 триллион. Сонсыр ма? Болды сонымен халас па? Ол тек қана Амазонда. Еще Nvidia бар. Сонсыр ма? Apple, Tesla. Кішкене бір жағдайға қарау керек. Мен көп нәрсені шығарма жараймын, мен личный нәрсе айта беремін. Ахметбек деген кісі бар ғой. Айтады ғой, жалдамалы жұмысшы болма дейді ғой. Бірақ сіздер білесіздер ме? Америкада Goldman Sachs деген компания бар ғой, соның топ менеджері, председатель емес, топ менеджері бар ғой, Бонус алған ғой осынша. Жылына ма? Бір реттік. Әшейін бонус, айлығынан бөлек. Goldman Sachs. Түсіністір ме? Енді осыдан кейін жалдамалы жұмысшы болған қалай сөздесің? Мынау кэшім алған ғой, кэшім. Қанша алып отыр кэшім? 3 миллиард. Еще бұл кім бұл? Наемный? Просто наем. Найм, да? Найм. Біздің люби. Жақсы сөз бар ғой қазір қазақтарда ше. Я не хочу найм деген сөз бар ғой. Найм да. Түсіністір ме? Сол да ол дұрыс емес те. Жұмыс халал болса болды да ол ше. Қазақтың басын қатыра болмайды да. Кеше ЗП бойынша не учредитель найм бойынша орыс жігіт шықты әлем бойынша 1,7 миллиард алды. Америкада. 2000 жылдар көшіп кеткен Америкаға 1,7 миллиард доллар алды. Маман болу керек те. Түсінсің ме? Маман болсаң, сен go-giver'ің болады да, сен қайтып кетті ол үшін. Сол үшін сіздер қазір көбісіңіз кәсіпкерсіз ба? Өте керемет. Өте керемет те. Бірақ андай әңгіме болмау керек те. Қазақ бәрі кәсіпкер болмай әңгіме дұрыс емес те ол үшін. Ол не ол? Ол не? Утопия. Солай ма, солай емес па? Ол популизм ғой, элементарно мүмкін емес нәрсе ғой, дұрыс па? Солай емес пе? Сол сияқты барынша андай популист болмау, кәдімгі, яғни өмірге көзқарасы ашығын айтып, мысалы мен неде Нью-Йоркта болдым бұл әңгіме ше. Мен бірақ Лондоннан тыңдадым, естідім да. И кім не айтады, бір жігіт айтады да, таныстар Нью-Йоркта имамдар ғой, уаз айтты ғой бір-бірімен мұсылмандар. Нью-Йорк аэропортта сөйлеп тұрады, сөйлеп. Сіздер білесіздер ме, атеді, вообще Еуропада, Англияда неде, атеді, стейшндарда адамдар өздерін біледі, сезінше, билет тұра береді, айқайлап тұра береді, тұрыс па? Мен 2013 жылы ма, Виктория Коуч стейшн бар, олардың автовокзалдары ғой, автовокзал. Соқта отырғам, автобусым 2-3 сағат барды, білдеш, 2-3 сағат барды, келесі автобусымыз. Адамдар айқайлап сөйлеп отырды. Мен алдымда, Құранды алдымда, айқайлап тұрғын оқыдым. Басым ауып жеді, музыка. Альхамдулиллахи раббил аламин дедім, бастадым, кеттім былайша. Сөйтсем, қасында бір жігіт дірілдеп отыр, жын бар ғой, дір-дір-дір. Аллах куә.
сосын барып ана көрген өзім шошып кеттім, өзім дір мурашка дейді ғой, қорқып кеттім. бірақ ана оқырдым да, сосын қара нәсіл жігіт еді, жақындадым да, айттым да, did it affect you дедім да, мынау саған не қылды ма дедім, әсер етті ме десе, иә дейді да. Something inside you, it troubles you дедім да, сенің проблемаң бар дедім да. So you have to go to the mosque, мұсылмандардың несіне бар дедім да. Ол қорқып қашып кетті кәдімгідей. То есть айтайын деген, европейцтер ана публичный местеде айқайлап сөйлей береді олар, билей береді деген сияқты. То есть и сөйтіп ана мұсылмандарда, сол мест мұсылмандарда сөйлеп тұр ғой, айтып сенде пайғамбар хадис айтқан ғой, қиямет күні дейді да, қиямет күні Аллах тағала бүкіл адамдардың амалдарын таразыға салады жинайды дейді да. И бір адам дейді да, таразы салады дейді да, күнәсі көп дейді да, күнәсі көп дейді да, почти 7 қабат аспанмен бір дейді да, күнәсі. Дауысып айтқан дауысып айтады да, таразыға салады дейді да, анау күнәсі көп дейді да, 7 қабат аспан дейді да, бір дейді да. Дейді да, хадис бойынша таразының бірі оң жағында бірақ қана амал дейді да, бір ғана амал дейді. Қандай амал дейді? Қағаз. Не жазылған дейді ода? Бірақ сөз болды. Сөйтсе не болды? Перевес болды дейді да. Ана мұсылмандар машалла дейді. Сөйтсе бір американцы айтады да, are you stupid дейді да. Ана тыңдап тұрмын ғой, қазір басқалар шоны. Ана дауысы сөйлеп қойды. Are you stupid idiot деген ғой, мұсылмансың ғой. Мынандай ана fairy tale дейді, сказка сенесің дейді да. Как может быть слово дейді, тяжелее дейді, 7 қабат аспан дейді да. Как дейді да? Қалай дейді да, мысалы да, американец айтып тұрды, мысалы да, сөз дейді да, 7 қабат аспан ауыр мүмкін дейді, вообще мынадан ауыр мүмкін, қалай дейді да. Ана жерде мен батқан кезде, блин, бітетінен мен ана жерде сөз таба алмайтын. Имамға бір сөз келеді ғой. Имам айтады, мәдениет дейді, Джон дейді да. Представь дейді, что сен дейді, Американ президентсің дейді. Американ президентсің. Әлемдегі ең үлкен мемлекеттің бірі, дұрыс па? 3-ші орын ба? 3-ші орын, е? И сен қол қоясың дейді. Американың жерін жартысын Канадаға беру дейді. Ана қолдың салмағы қанша дейді ғой? Қанша? Жердің салмағының бірі болып тұр. А? Жердің салмағының бірі. Қолдың салмағы дейді. Джон дейді. Can you reply me дейді. Can you answer me дейді. What is the weight of the signature дейді. Мына қолдың дейді. Салмағы қанша дейді. Айтты. It's equal of the half of the USA дейді. Жердің Американың жартысымен бір дейді. That's right дейді. Бұл дейді бар болған әшейін адамның дейді қол дейді. Анау әлемдердің раббысы ғой дейді. Ана сонымен бітеді халас болады. Тамам. Күли тамам болады. Логика кіріп тұр ма? Ана американ сөйледі, соны бәкап дейді, болды ол сөйледі. Көз қарасты. Түсінесіздер ме? Сұмдық қой. Ана жерде мысалы мен жауап бермейді едім да. Ана Аллах тағала аузы салып тұр ғой. Аузы салып тұр, ана болды сонда. Күли тамам болды. Сол сияқты бұл өмірде ана көз қарас деген сияқты ана go give ментальный модель деген енді бәрі келген кезде бұл әр ұлтта бар нәрсе. Бұл universal law дейді ғой, бұл бүкіл әлемде бар нәрсе де. Просто біз бар болғаны заманауи білімдеп оны қарап кеттік те. Ең қызығы лженаука деген бар, білесіздер ме? Лженаука деген бар. Білесіздер ме? Мысалы, бүйтейікші, кім мына жерде экономика оқыды, экономика. Қол көтерсінші, экономика. Қандай кітап оқыдыңыздар сіздер? Жоқ, экономика бойынша университеттегі. Университеттегі капитал. Маркс дұрыс па? Хорошо, дальше. Көбінесе сіздер ана шетелден аударады да. Біздер бұнда ол российский орысша кітаптар ғой, дұрыс па? Көбісі лженаука ғой. Кітап қалың болады да, бірақ не о чем болады. Байқайсыздар ма? Не о чем болады да? Өздері оны оқымайды оны. Мен оқыған Брейл енді Майерстің кітабын оқыдым мен. Мынанша 900 бет есеп қой. 900 бет есеп и кәдімгі кейстермен де кім қанша еврооблигация не қылды үйтіп да. А біздің финансы кітаптары, біздің экономика кітаптары қандай? Бәрі не? Теория бұны әшейін не? Ол лженаука дейді да. Басында қатыру үшін сенің бар ғой. Бұл бар ғой, бұны диверсия дейді. Диверсия деген ол диверсия не ол? Шпионаж да. Түсінесіз ба? Сол сияқты лженаука өте. И осы лженаука байланысты көп адамдар айтады ғой, мен баю жолдарын жазады ғой. Ана айтады, believe me дейді. Менің миллиардер достарым бар дейді. Ешқайсысы өзі секретарына айтпайды дейді. Либо это лженаука дейді, либо это что-то другое дейді, микс та ішінде. Түсінесіз ме? Шынды айтыңыздаршы, реально бір ақша жасатқан адам айта ма? Қай жерде тауар алып жатыр, қай жерде сатып айта ма? Түсінесіз ме? Қорқады ғой? Иә, бұл инстинкт самосохранения дұрыс па? Солай ғой, бұл адам болу үшін ең үлкен бір шарттардың бірі инстинкт самосохранения дұрыс па? Түсінесіздер ғой, иә? И
оны бөліскісі келмейді да. Түсінесіздер ме? Сол сияқты неде көп нәрсе бар да, обиходта, ылжың наука көп те. Бірақ мынандай фундаменталь нәрселер, мынау бұл шетелдің білімі емес қой, бұл go-giver деген любой жерде, любой ұлтта бар ол да нәрседе, историясында. Бірақ біз соған мән бермей кеткенбіз да. Фундамент бар ғой. Сол үшін айтқан кезде қайтадан дұрыстап қайтып болсақ, қазақтың әшейін мақалдарының өздері бар ғой, әшейін бар ғой, ана Гарвардский бизнес школаның несімен бірдей ғой, біліміш. Мысалы, ана неде Абайдың атамыздың сөзі дейді ма? Кім ұмытып қалдым, ана адам боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық болсын, өсің дағы. Менімен сен теңсің ба деп мақтанасың, білімсіздіктің деңгейі ол баяғы. Не дейді бірінші? Адамды сүй, Алланың хикметін сез. Не қызық бар бұл өмірде одан басқа дейді. Мысалы, маған мынау Гарвардский бизнес школадан екі жыл оқудан көріп, мысалы, мынаны түсінген адам болды. Успешный да ол. Деп ойлаймын мен. Опять-таки, бұл менің өмірге көзқарасым. Сонсыр ма? Өйткені көп нәрсе реально. Бұны түсінбейтін адамға бұл не бұл әшейін сөз де ол. Бір жындар бар қазір, Абай деген кім деген біреулер бар, ақымақтар. Сол сияқты ол адамдарға ол ешкім емес, ол сөз емес те ол үшін. Ал дұрыстап түсінген адамға бұл деген өте не керемет нәрсе. Сонымен определениеға келші, определение. Пробканы сіздер айттыңыздар, мүмкін негатив айттыңыздар, дұрыс па? Мен айттым, бұл успешный қалаларда бар нәрсе дедім да. Бұл успешный қала деген сөз. Сонымен ойлаңыз өзгерді ме, жоқ па? Енді мына қараңыздар, енді Алматы пробка жоқ болып кеткенін қалайсыздар ма, қаламайсыздар ма? Қалаймыз ба? Мен қаламаймын. Таразда пробка жоқ бар ғой. Ұзын ағаш сияқты ғой. Қаскелен, и то Қаскеленде бар ғой, пробка болады, да, шана крепості. И то Қаскелен пробка бар. Ана ұзын ағаш сияқты ғой, Тараз. Мен все-таки қаланы жақсы көремін, бірақ объективный реальностьте пробка жоқ. Движение жоқ. Бір жағынан пробка ол қаланың өз максимальный деңгейіне жетті деген мағына емес па? Онда хорошо, мен Нью-Йорк мысалға кетейік онда. Ол қалай сөз? Ол да қазір өзінің пикіне жетті ғой. Сол мысалы қалаға условно 10 миллионға салынған болса, ол жерде қазір 20 миллион халық тұрыпты дегенде да. Жоқ, сіз қараңыз, қаланың ұры екі есе үлкейтсе де пробка по-любому центрда болады да, центрда болады. Түсінесіз ба? Ол бірақ не ғой, қаланың үлкендігіне байланысты емес, мысалға кейбір қалалар бар, кішкентай бірақ пробкалар бар. Бішкектің өзі пробкасы бізден Алматыдан үлкен, Улан-Батор. Жоқ, сіз қараңыз, бұл өмірде есіміңіз кім сіздің? Біз 1 миллиондық қала болған кезде Алматыда ондай қатты пробка болды. Есіміңіз кім? Едіге. Едіге, Бішкек бұл өмірде любой нәрсе дейді, позвольте не сравнение, дұрыс па? Салыстырмалы түрде. Мен айттым ғой, сендер ойбай ана Америкада тұрамыз деп ойлаған, ол дұрыс емес, дұрыс па? Ол кішкентай баланың әңгімесі, анау Бішкек для Қырғызстан ол не қандай қала? Үлкен мега қала. Мега қала. Мен осы недавно бардым, қыста бардым. Бішкек реально дәу қала. Базар дейікші. Базар, жер үйлер көп те. Но Қырғызстан үшін ол дәу қала. Мен қызық нәрсе айтайын сіздерге. Қазақстанда қанша миллионник қала бар? 3 бар, дұрыс па? Хорошо. Америкада халық саны қанша? 320 миллион. 320 миллион. Қанша миллионник қала бар? 20-дан көп па сондай? 10 ба деймін? 11 ма? 10 ба сондай? 320 миллион бар. Осы 10 не? Мегалар ғой. Жаңа айтып отқаным максимум деген мынандай момент қой. Просто Алматы 30 жылдары соғылғанда, не знаю, 300 мың адамға соғылған ғой ол. И қазір бізде почти 3 миллион тұрыпты халық. Ташкент мысалға 65-66 жылы қайтадан соғылғанда, бірақ оның несі объем үлкен. Ол жерде 7 миллион халық, бірақ пробка жоқ әлі. Қалай пробка жоқ? Пробка Алматы ұқсаған пробка жоқ. Жоқ, пробка бар ғой по-любому. Енді жаймен басталып жатыр. 20 жылға өзін есімде 13 жылға дейін ары қаланың бері қарағанда 20 минутта барып келесің да. Қазір сіз айтқаннан кейін ойлап отырмын да. То есть бұл жерде мен айтып келгені оның мысалға Ташкенттің потенциалы, не знаю, бір хотя бы 10 миллионға дейін ба салынған деп жатқаным ғой сол кезде. И бұл жерде де айтып келгені Алматының основной ескі территорияны алғанда жаңағы 300 мың ол давным-давно бітіп кеткен деп жатқаным ғой. Есіміңіз кім? Тойлыбай. Тойлыбай, Тойлыбай мына қара. Вот представь, бізде қан тамырлары, қан жүрек 5-6 литр, дұрыс па? Қан қай жерде көп бізде қазір? Жүректе по-любому центрда көп.
қара сенің неге мұрның жаурайды бірінші? қан аз ғой жүрмейді. Тамырлар өте кішкентай. И ол мындай көрдің бе, углдар да, көрдің бе, углдар. Скорость ұра алмайды, скоростьпенші. Түсіндің бе? Мына движение аз да, сол үшін мұрның жаурайды. Сенің жүрегің жаураған көп пе сен? Вообще жарамайды. Движение ғой да. Движение деген закон физика ол не бол? Ол температура. Сол үшін енді қара, сенің логикаң бойынша, мысалы біз қазір Алматыны кеңейтсек, допустим да, пробка болмай, по-любому центрда пробка болады да. В любом случае. Бұл жерде ой, центрді бұзып қайтадан соғып деп жатқаным ғой. Мен сол нәрсені. Жоқ, хорошо. Мен давайте онда бір параллельный бір вселенныйда ол шешілуі мүмкін дейікші, иә? Но мен айтайын, мысалы, допустим, Нью-Йорк дәу қала, 22 миллион қала дұрыс па? Дәу қала да. Но в любом случае Манхэттенде пробка болады да. Потом движение бәрі қақа қылады. Ортаға келеді. Түсінесің ме? Түсінесің ме? Вот, мысалы, мен Қарасуда тұрамын, Қарасуда. Қай тұрасың сен? Чапайда тұрасың. Сен қай тұрасың? Орбита. Қаққа келіп отырмыз бәріміз? Центрға. Болды ғой? Тамам? Иә. Түсінесің ме? Бұл айтқан кезде по-любому ол не центр притяжения, центр болады да. Біздікілер қазір хотят полицентризм. Алатау ауданы бір центр жасау. Но в любом случае бар ғой, бізге ана неге жинады? Босқанский районға келеді, примерно более-менее сояқ келеді ғой, по-любому. Түсінесіңдер ме? Бұл мысалы мен ана Парижда тұрдым, ана Эйфелева башня бар ғой, ана Шанзелизе бар ғой, Елисейский поля бар ғой, адам көп ана жерде. По-любому бәрі соқ ағылар. Түсінесің бе? Бүкіл движение бәрі сол жақта. Енді қысқасы әңгіме біз теманы алып қалдырмыз да. Сонымен мысалы маған мысалды әрине пробканың азайғаны да, но кеткені маған керек емес те. Өйткені мен наоборот қуанам, дәу мосттар соғылып жатыр, керемет отыр да. Мен метромыз жалғасады. Примерно 10-15 жылдан кейін мен балам 25-те болған кезде Алматы супер дәу қала болып жатыр да. Соны қуанатым да сонша. Енді наоборот бұл тоқтамасын бұл движение. Өсе берсін. Түсінесіңдер ме? Сол сияқты айтайын дегенім, определение для меня пробка не болып тұр, маған супер болып тұр. Маған иә. Мен шын айтамын, мен енді Тойлыбай қызық нәрсе айтайын саған. Мен Қарасудан бері келем, Нархозға келем, Әл-Фараби Жарокоға келем, 1 жарым сағат өткіземін да. 1 жарым сағат да. Мен де определил его как успех етінеш. Шын айтсам, ашуланбаймын ғой вообще. Вообще ашуланбаймын. Yok, kendi баспаем, не шарт дейді ана. Сигнал бар ғой. Потому что для меня, я его определил. Мен өзім әулие деп тұрған жоқпын, ойбай, бір гуру деп тұрған жоқпын, буддист болып. Но просто для меня пробка это мега қалардың несі болып тұр ол? Символ болып тұр да. Бір ана столда 4 аяқ болды, дұрыс па? Соның бір аяғы ғой бұл. Сияқты соны символично, символично. Сол үшін мен ашуланбаймын да. Енді қысқасы бұл әңгіме не болып тұр, определение тұр да. Көп нәрсе неге байланысты? Определениеға байланысты да. Мысалы, выгорание деген әңгіме көп болады ма сендерде? Мысалы, потому что, может быть, неправильно определение шығар. Успех деген сөзге. Жетістікке мысалы да. Мысалы, жетістікке давайте определение беріңдерші, мысалы. Біреу айтады, это 100 миллион теңге, дұрыс па? 100 миллион теңге, иә? Солай емес пе де? Ол соған жете алмай үшін не істейді? Выгорает, дұрыс па? Ал біреуге бүгін кешке қарай семьяма бір булка нан, макарон әкелсем дейді. Солай емес пе? Иә, біреу көңіл тыныштығы, дұрыс па? Біздің қазақ ағамыз, сол кісі қара кітап еді, қалдым ба, сыртына ат тұратын. Сол кісі айтқан екен, Қытай түрбесінде кіші дәрке отырғызбаған ғой, ұратын болған ғой. Сосын ол бұтына сиетін болған ғой. Қалай не істейтін болған? Бұтына сиетін болған, бұтына. Сиін десе ұратын болған ғой, сосын. И біреуге кіші дәретке барып, адам сияқты барып отыру, не болып тұр, значит, уже успех болып тұр да. Мысалы, бәрі сравнительно, дұрыс па? Газада успех деген ол не болуы мүмкін? Совсем басқа нәрсе болуы мүмкін да, дұрыс па? Оларға выгорание әңгіме вообще не оларға? Ол сказка, дұрыс па? Қайдағы выгорание, жыныстың ба дейді олар? Сол сияқты айтайын дегенім, может быть емес ол, скорее всего солай ғой, может быть көп біздің адамдар успехқа определенно дұрыс білмей жатқан шығар. Сонымен, Бекшылқан, мысалы, сізге көңіл тыныштық деп айтыңыз, дұрыс па? Иә, хорошо. Ну, на самом деле шын айтыңызшы. Енді бәрімізден дүние түгіп жүрміз, дұрыс па? Иә, сол үшін, мысалы, көбісінде біз определенный метрика беріп қоймыз да, бір суммамен, дұрыс па? Айтыңыздаршы, қандай не? Или бір машина ма, үй ма, не ол біз?
успех? Мен үшін мысалы успех, когда достиг цели. Аха, қандай? Әр нәрсенің өзінің целі болады. Мысалы, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, ақша, финансовый цель бар, басқа. Мысалы, личный жизньде цель бар. Иә. Деген сияқты. Ол әр направление. Сол бәріне жету, иә? Сол цельге жетсең, успех деп есептеймін. Дальше не болады сосын? Дальше Новый уже цель болады. смысл жизни іздеп бастайды ғой. Аха, қызық нәрсе айтайын ба сізге? Бір кісі болған екен, бұл уже кәдімгі зафиксировано, бұл бос әңгіме емес, зафиксировано. Бір кісі, знаменитый публичный адам, бүкіл тілдерін жазады. Бүкіл армандарын жазады. И соған қанша жыл керек жазады примерно. Сөйтсе 120 жыл керек екен андан бәрі орындау үшінші. Бірақ ол кісі даттау активный не қылады, өмірін активно ұйқысын азайтып не қылады, 60 жасқа келген кезде бүкіл несін не қылады, орындап тастайды ғой. Қайтыс болған ғой. Не ала аласыздар? Қандай ғибрат аласыздар? Сіз өткенде адам өмір сүреді. Ырысық несібесі бітті. Бәрін бірдеңеге алып қойды. Жоқ, цель. Иә, жоқ, цель бар кәдімгі. Цель полностью бәрі бар, неғанын жазды да ол. Сол ұмытылды. Цель біткеннен кейін не дальше не болды? Дальше бітті да ол. Смысл? Бітті да сол. Элементарный мәселе айтайын. Менің үйімді көрдің ғой? 350 квадрат. Әкем соққан, мен соққан жоқ болдым. Әкем постоянно айтатын. Осы үйді соқсам, өлсем болады деп айтатын. Менде де солай айтады. Әкем үйді бітірді, кәдімгі чистовой бітірді. Бір апта кейін қайтыс болды ғой. 350 квадрат бар ғой. Дәу үйді соғып бітірді. Бәрін бітірді. Бір апта кейін қайтыс болды. То есть мен әкеме разымын. Күніге 5 уақыт намазда дұға жасаймын. Сол шартты ана кісі бар 20 жыл кеткен адам 60 жастан қайтыс болды. Сол да определение мүмкін біз дұрыс бермейміз да. Цельға жетсем, соған ұмтыламын. Синдром Парижа деген болған, білесің ба? Парижский синдром деген болған Японияда. Японияда 50-60 жылдары көп не болған? Суицид болды, суицид. 50. Сонымен болған, олар научный подход. Тупо, деп не қылмайды? Научный бар. И ана суицид жасамақшы болған адамдар бар ғой? И жасаған адамдар бәрін зерттейді ғой өмірін. Сөйтсе, бәрі неге барған екен? Парижға барған ғой, Парижға. Бәрі неге барған? Парижға барған. Бірге емес, түсіндіңіз ме? Бөлек. Сөйтсе, бұлар оказывается японецтер қатты неген трудоголик халқы, трудоголик. И жұмыс істейді, бірақ цель не болды оларда? Парижді көруді. Жұмыс істейді, бірақ Парижді көруді. Сонымен өте еңбекқор халық қой. Сонымен жұмысты ожидание үлкен ғой. Парижға барды, мен айтайын, Париж бар ғой, ұнамады Париж. Вообще ұнамады маған Париж. Алматыға жетпейді. Нью-Йорк алматыға жетпейді. Лондон кішкене более-менее келеді енді, нормальный қала. Нью-Йорк пен Париж, особенно Париж вообще ұнамайды. И көбісі барады да, ожидание мынау, реальность мынау. А это что? Между ними разочарование, да, гэп. Сонымен ең қызығы, японецтер зерттеген ғой, сөйтсе көбісі не істеген екен, Парижға барады, келеді, уже аура бастайды, разочарование. Аура бастайды, депрессия болады, соның біраз кейстер болған, суицид, сол парижский синдром. Представляете? То есть, былай айтқан кезде, опять-таки, определение, да, мысалы, определение. Өте, не, ана нәрсе айтады, қызық айтайыншы, қызық айтайын ба, қалай айтсам болады. Просто так исламның қабылдап әтпеді ғой, білесің бе? Сен ойлан дейді ғой, бірінші. Тафаккур дейді ғой, ойлану ғой дейді вообще. Не үшін сияқты, сонысы ба? Просто көзі жұмсап қабылдама дейді. Сен дұрыс определение бересің, дұрыс па? Өзіңе бересің, сонысы ма? Раббың, мысалы, өзің ғалымдардың берген определениесі бар, дұрыс па? Көп нәрсе ол шынымен соған байланысты да. Жетістіктен не бол, әйел деген не бол, ата-ана деген не бол, ақша табу деген не бол. Қызық нәрсе айтайын сіздерге. Банаға айттым ғой, хикма деген ол жолда жатса не істеу керек оны? Алу керек. Ол хадис. Бір раввиннің несін тыңдадым мен, спич. Раввин деген кім? Имамдар, үлкен имамдарын раввин дейді. Олар өздерінше ребе дейді, ребе. Сол айтады, если думаете, что ты зарабатываешь дейді, өзің ақылың үшін дейді, ақылың арқасында, білімнің арқасында дейді, это форма дейді, идолопоклонничество дейді. Не деген сөз?
тамыршылықтың бір түрі болып тұр. ақшаға сыйынып жатсын деген. Жоқ, мына вообще олай емес. Дұрыс түсінбедіңіз. Қараңдар. Если ты думаешь, да, сен, ақша тауып алдым дейсіз ба? Ол не үшін дейді? Мен ақылды болған үшін, еңбекқор болған үшін, креативный болған үшін, пысық болған үшін, нетворкинг болған үшін, стратегия деп бәрі мен жасаған болсын болса, ол кісі не дейді? Это форма чего дейді? Ширк дейді ғой. Ты кто дейді ол? И звать никак дейді. Бұл ахлил дейді. Ол кісілер бізге жақын білесіздер ғой, ол потому что орда монотеизм бар, олар бір Аллаға сенеді. И сол үшін елдер успешный да, олар бір Аллаға сенеді. Біз де бір Аллаға сенеміз да, бірақ біз не сенеміз? Біз реально заңдылық өмірде қолданбаймыз да. Олар қатты қолданады. Олар садақа береді, білесіздер ме? Еврей тілінде садақа деген қалай аталады? Садака дейді. Садақа и садака. Бізде зекет қанша пайыз? 2,5. Оларда 10%. Максимально. Жоқ, минимально. Минимально ғой. Оларда минимум. Одан көп бересің, көп келеді, go-giver ғой. Олар датта болып, допустим, IT жағынан білім болса да ғой, бірақ религиясын қатты білімді олар. Түсінесіздер ме? Енді қараңыз, не деп тұр? Равин не деп тұр? Сен өзіңнен көп алма дейді. Ты никто и звать никак. Потому что егер сен думаешь, да, мысалда, мен оборот миллиард жасадым деп айтсаң, мысалда, не үшін десең, мен үйттім дейтін болсаң, ана кісінің айтуы бойынша не деп тұр? Ол ширк дейді. Потому что Абай айтып тұр, сен бар болған не? Боқ көтерген? Негізі Абай айтып тұр ғой, ол жерде. Просто опять-таки, да, мысалы, біз, если мы өзімше определение беретін болсақшы, ойбай, мы что-то сможем, сияқтысыз? Енді ойлап қалма, бұл жерде мен сізді депрессия кіргізу емес. Түсінесіздер ма? Стрессқа кіргізу емес. Дұрыс түсінеді. Бұнда көзқараста қисыз ғой. Жоқ, енді былай да не-ді, қалай айтсам болады да, когда сенде кім айтады да, Джалалудин Руми айтады ғой, если дейді, мир дейді, мир ғой, жағдай бар ғой, сені сындырып дейді, поставил на колени дейді, дзигі дейді, сені сындырып тұтады. This is a perfect дейді, condition to pray дейді. Не деп тұр? Это лучшая позиция дейді, не үшін дейді? Құлшылыққа дейді. Түсінесіздер ме? То есть, батқан кезде, ана Джалалудин Румиға ол не болып тұр, наоборот не болып тұр? Мүмкін сен наоборот, егер сені сындырып жатыр ма, дүние, сен дзигі не қылып ма? Это не дейді? Кейбір мүмкіндік дейді, не үшін? Сұрау үшін дейді. Сол сияқты, достар, бұл, мен негізі мамандығы финансист. Мен қазір сендерге немді есепті беретін. Бірақ өскен сайын түсініп отырмын да, ментальный модели бар ғой, вообще, біздің дәстүріміз, дініміз бар ғой, оны уже шешіп тұрғанда бәрінші. Түсінесіздер ме? И осыны біз, егер дұрыс определение, дұрыс түсінетін болсақ, не выгорание да болмайды, дұрыс қарып қатынаста болады, әкең шешеңменен, әйеліңменен, балаңменен, түсінесіздер ме? Кімді білесіздер ме? Аристотель Анасисті кісіні білесіздер ме? Аристотель Анасис. Осыны жазғанда біліп алыңыз, оны айтпай қойғанда. Аристотель Анасис. Аристотель Анасис. Келесетте сізден сұраймын, хорошо? Так, мынау тұра берсін. Мына не сөз ма? Травма. Травма дейсіз ғой, травма дейсіз, дұрыс па? Определение берейікші? Бір жағдайда травма болады. Сенің әлсіздігіңді көрсетеді. Bir нәрседен қорқып қалу емес травма. Қателік те келеді шығар. Тағы да? Жағдай сол ғой, Жаман естелік. Жаман естелік. Тағы да? Мынандай нәрсе бар. Так, енді мен сізге айтатын нәрсе, таза Гарвардтың несі бұл, открытиясы. Гарвардский Medical School мен School of Psychology ма солардың несі, открытиясы, хорошо? Таза. ПТГ дейді. Post-traumatic growth дейді. Қай аударамыз? Посттравматический синдром. Рост. Growth. Post-травматический рост. Не сөз ол?
пост деген не сөз? Пост ағылшынша Травмадан кейін дейді. Травмадан кейінгі не дейді? өсу. Өсу дейді. Енді мына қараңдар. Так, давайте бәріміз тұрайық. А? Аха. 12 рет шығайық, 12 рет, давайте, 12 рет. Біреу, екеу, үшеу, Ұзақ он бір, 12. Аяқтарына травма болып отыр ма? Аха. Мышцаға не болып отыр қазір? Микротравма. Травма, а? Одан кейін не болады одан кейін? Өседі. Мышца қашан өседі дейді? Травмадан кейін дейді. Как и адам дейді. Отырыңдар. Мысалы, кім мына жерде үйленген отбасы бар, әйелі бар. Кім? Қол көтерсінші? Иә. Әйелдермен ұрсасыңдар ма? Ұрыстан кейін не болады ұрыстан кейін? шешілмейтін сұрақтар шешіліп кетеді. Аха, рост болып кетті ме, рост? Иә, и соған какой-то бір келісімге келесің, и жаңағыдай қарым-қатынасың өзгереді. То есть травма болды, одан кейін не болды? Өсіп болады. Хорошо. Но Гарвард бізге айтады да, любой рост требует не дейді? Травма дейді да. Сен бір білім аламын десең, сен бар ғой, оқисың ғой, сен көзің ауырады, миың шаршайды, дұрыс па? Солай емес пе де? Мышца өсу үшін травма керек оған дейді да. Эмоционально өсу үшін, эмоционально. Вот ойлаңдаршы. Мысалы, дана адамды, бірақ вообще адамдармен қарым қатынаса алмаймын ғой, пещерада тұрмын ғой, пещерада. Кітап оқып, дана да ол ше. Біз оны дана деп айта аламыз ба? Жоқ. Неге? Себебі өскен жоқ басқа. Жоқ, не то что ол өскен жоқ. Неге қарым қатынас? Оқыталған жоқ. А? Оқыталған жоқ. Травма, неге травма болмайды? Өйткені Құран не дейді? Сендердің дейді, әйелдерің, балаларың дүниені не дейді сендерге? Сынақ дейді. Бұл осымен аяқтаймыз осымен? Қараңдар, біз когда взаимоотношения бар ғой, вот сен мысалы үйлендің, иә? Басқа адам келді үйіңе. Уже сыналасың да. И сен дұрыс шешсең, сен уже сен даналығың артады, дұрыс па? А так сен үйленбей тұрып, әйелді тәрбиелеуді әңгіме айта аласың ба? Видео көрсету деп айта аласың ба? Жындысың ба дейсің ғой сен? Одан кейін бала тәрбие, менде 3 бала бар. Кімде қанша бала бар? Иә, бір, иә? Оңай емес, қаншада балаң бар? Бірден ма? А? 4 айлық, альхамдулилля. Жақсы, оңға келген кезде уже не болды? Проблема пайда болды. Уже тыңдамайды, өзінің уже мнениесі бар, кісілерін ұрады, түсінесің ба? Жұмсайды, түсінесің ба? Анасына дөрешілік қой мүмкін, көрші баларды ұрып қой мүмкін, алдап қой мүмкін, түсінесің ба? Уже сен балаңмен сен сыналасың. А сен балаң болмай тұрып, мен данамын деп айта аласың ба сен? Пайғамбарды, кім, Майкл Харт кісін кім біледі? Майкл Харт. Майкл Харт айтады да, не тізім жасаған? 100 адам, иә? Ең қызығы өзі жазбаған, ол не берген? Алгоритм берген. IT-дан кім хабары бар IT-дан? Ол код жазған. Егер if, now, if, бал берді. If де бал берген, дұрыс па? Бал. Алгоритм жазған. И алтай компьютер не істеді? Run дейді, deploy дейді, алгоритм. Компьютер есептеп, ең жоғарғы бал. Демек, ең самый влиятельный адам деп кім шығарған? Енді не үшін дейді, мысалы айтады? Потому что он дейді, публичный өмірде, ол патша болды, дұрыс па? Халиф болды, и private life, жеке өмірінде күйеу болды, әке болды, сосед болды, күйеу бала болды, құда болды, и бәрімен жақсы араласты дейді. Енді Исаак Ньютон екінші орында. Иса үшінші орында. Екінші орында Исаак Ньютон. Неге ол екінші орында дейді? Публичный өмірде кереметті, ал private life'та ол даже үйленбеген де ол даже. Қызық айтпақ қойшы енді, қанды. Ол дейді, из-за того, что private life болмағаннан кейін, бір бөлігі неде ода бал жетіспей тұрды, сосын ба бір өмір, бір incomplete, толық адам емес. Толық байтын ақ, кемел адам болып тұрып түсінесіздер ма? Түсінесіздер ма? Пайғамбар Иса алейхиссалам неге екінші орында? Тоже неде, пабликта бар, а private'та тоже жоқ та. Мұхаммед пайғамбарда и былай да, сосын ба? Полностью сыналған да, и билікпен де, и семьясымен бәрімен де. И вот тут сен мысалы, не әйелі жоқ, не баласы жоқ, дұрыс па? И тут сен дана деп айта аласың ба адам? Жоқ. Ол әбден сыналу керек, ол құда болып сыналу керек, ол қайната болып сыналу керек, ол күйеу бала болып сыналу керек, ол құда бала болып сыналу керек, ол көрші болып сыналу керек.
ол жезе болып сыналу керек. Қазақтың жақсы сөзі бар ғой, жасы үлкеннен емес, көпті көргеннен сұрама, сондай Иә. осы келіп тұр ғой. Иә, келіп тұр, иә. То есть, түсіндіңіздер ғой, иә? Мынау, манағы сол сынақ деген сол травма болып тұр ғой, сөзші. Содан кейін адам қатты өсиет тұрды. Бұны кім айтып тұр бұны қазір? Гарвардтың ғалымы айтып тұрды. Бұлар дінге қатысы жоқ бұлар. Мен сізге қызды айтайын сіздерге. Егер Астананың 2019 жылғы ең прибыльный жыл, қаншасы таққан білсем, чистый прибыль? Эйр Астана лучший авиаперевозчик Восточной Европы. Білесіздер ме? Олар шығыс Европасы бойындағы ең лучший авиаперевозчик болған, танылған. Эйр Астана. Соның 2019 жылғы ең жоғарғы прибыль қанша деп ойлайсыздар? Доллармен, иә? Қанша екен? 5 миллион доллар. Иә. Одан бастап бәз минуста, 20, 21, 22 бәрі минуста. Окей? Енді наңғанды. Қанша тауып отыр? 5 миллион доллар, иә? Гарвардта университеттегі бір факультет бар. HBS деген, Гарвардский бизнес школа деген бар. Кішкентай. Хорошо? Үлкен Гарвардтың бір несі ғана? Бір бөлігі. Солар бизнес кейс жазады, кейс. Білесің кейс деген екен? Е? Білесің ғой, кейс, е? Мысалы, жақынарда Каспий туралы кейс жазды, кейс. Ол сатылады, білесің ме? 20 доллармен сатылады, дұрыс па? Бір жылда кейс сатудан, әшір қағаз сатудан, есеп сатудан қанша ақша тапқан олар? Қанша тапқан? 254 миллион доллар тапқан. Кім тауып отыр? Бүкіл Гарвард тауып отыр ма? Бүкіл? Жоқ, бір факультеті ғана тауып отыр. Енді Эйр Астанаға ақша табу үшін қанша жыл керек? Есептеп беріңдер. Түсінесіздер ме? Түсінесіздер ғой, разница, е? Мынау факультет, түсінесіздер ме? Енді бұл бизнес бойынша, банағы medical school дегендер бар, который пәленбай миллиард табатындар бар, анау бар. Олар осыны есептеп отыр, ПТГ-ні тауып отыр. Бұлар религиозный адамдар емес бұлар. Ғалымдар бар, түсінесіздер ме? Его айтып тұрды, тек қана рост не деген дейді? Травмадан дейді. Бұл біз травманы іздеу деген сөз емес. Қараңдар, өйткені дінге қайта оралайық, сабырлық тілеуге бола ма? Неге болмайды? Иә, не сұрау керек? Жеңіл сұрау керек. Жоқ, жеңіл сұрау керек. Оны әлі афия дейді. Пайғамбар айтады да, сабырлық сұрамана дейді. Не сонда дейді? Афия. Аллахумма инна ас'алукал афия. О, Аллах маған не бер дейді? Жеңілдік береді сонда. Не дейді болса, сабырлық сұрасаң, сен басында не тілеп жатсың дейді? Сынақ. Өйткені сабырлық қашан танылады? Сынақпен. Сосын сабырлық сұрамана дейді. Афия, жеңілдік сонда дейді. Енді мынау соны қолдап тұр мынау ПТГ. Бұл сен сынақ ұстап тұрған жоқсың сен. Сен травмада не түсінесің? Дұрыс определение бересің, не деп тұр, не определение бересің? Бұдан кейін не болады? Болды. Сенде выгорание бола ма? Сенде жылап күйзеліс бола ма сенде? Егер дұрыс түсінсең. Жоқ. Сен білесің, мына проблемадан кейін әйелің мен болсын, балаң мен болсын, көршің мен болсын, кіммен болсын, или бизнесте болсын, нәсіп етсе мен бұны дұрыс қабылдасам, Е? Бұдан кейін не болды менде? Дұрыс болады. Осылай өмір сүру жеңіл ме? Осыны Гарвардтан бұрын бізге уже Құран айтқан жоқ бет. Біз аламыз да, бізге Гарвард авторитетный болып тұр да, қазір Құдай сақтасын. Сол сияқты, опять-таки, мысалда, post-traumatic growth деген, то есть посттравматический рост, бұны түсінген адам, любой общество болсын, январский событие болмайтын әңгіме қысқасы ше. Ажырасулар болмайды, мысалы ше. Осыны түсінген адам ше. Осыны обществоға дұрыс түсіндіре алса, Малайзияда да енді естіген бойынша енді некенің алдында кәдімгі имам бар ғой, кәдімгі 5-6 сағат уағыз етеді, некенің алдында ше. Бүкіл проблемалардың бәрін ше. Ожиданиясын есептейді, ожиданиясын түсіріп. Біздікілер қалай өшкен кинода? Қалай өшкен? Принц на белом коне, дұрыс па? Ожидание қандай болып тұр? Завышен. Еще плюс оған еще не қосылды? Еще оған еще не қосылды? Инстаграм қосылды, дұрыс па? Ол одан бетер көтеріп жүрді, дұрыс па? Солай емес пе? Ожидание мынау дұрыс па? Өйткені любой қыз
өзін кем санамайды дұрыс па? Ол ананы көрді бір ожидание да. Эгосын раздуть істеп тастайды ғой. Эгосын раздувать етіп тастайды ғой. Аха. Жоқ, эго деп айтып қойшы. Ожидание да. Ол сенен бұрын көп нәрсе күтіп тұр да, ол дұрыс па? Түсінесің ба? Некеденші бір жерден жақсы нәрсе де, бірақ енді менің сол моментте ресурсым жетпей ме ол дұрыс па? Ал мынау қараңдар. Мына өше берейін да мен, expectation, reality. Ожидание, реальность. Ортасындағы gap, қуысу не? Разочарование. Егер біз осыны, бұл да ментальный модель, достар. Хорошо, бұл өмірге бәрі. Ментальный модель ол өмірге көзқарас. Бизнес, что такое бизнес? Ожидаешь, это деген анау, қазір андай бір тупой әңгіме бар ғой. Үлкен бизнес шаймен шешеді әңгіме естіп ма? Шаймен шешіледі. Ана дастарханда сонымен шешілетін сияқты. Естіп жатсың ба? Естімейсің ба? Ол жүгіріп жүру емес бар ғой. Тупой әңгіме ғой. Это просто подписаниесі ғой, дұрыс па, почти? Солай емес пе, дұрыс па? А оған десе жүгіресің ғой по-любому. Одан кейін де жүгіресің. Одан кейін вообще төрт ақтап жүгіресің, төрт ақтап. Дұрыс па? Сол сияқты бізде қазір Инстаграм жастарға болсын, сендерге болсын, енді көбісің мен жас шығарсыңдар, ау? Иллюзия болып Иә, көбісі иллюзияда бизнес деген это классный өмір деген да. Соны определение беріп қойған да. И соған байланысты не байлап қойған нені? Ожиданиясын. Ал реалити қандай болып тұр? Ё-моё, кассовый разрывтар бар, қарыз қашан қайтарасың, дұрыс па? Сосын ба? Но реальность. И когда его сәйкес келмегеннен кейін не болды? Разочарование. Өміріңнен разочарование. Назарбаевтан іздейсің уже бастайтын. О, вообще біздің аталарымыз анау қала соқпаған деп анау жошқаннан кінәлазек дейсің мысалы. Түсінесің ма? То есть разочарование полностью өзінің тағдырыңа, ұлтыңа, тіліңе, мәдениетіңе, әкеңе, шешеңе, әйеліңе, бүкіл анау Ерболат Досаевқа кетіп қалды енді рас. Соған бүкіл артесің уже полное разочарование, да? Потому что это же наша иллюзия ғой, батыңызда, expectation. Түсінесің ба? А енді ең қызығы, Малайзияда енді ажырасу аздау, оны максимально түсіртеді, реалитиға әкелді дейді. Бұл оңай емес, мынау сахабаларда ажырасқан. Асма бин Абу Бакрдың қызы Асма үйленген кімге? Зубейр ибн Ауамға. Ол кісі кім? Он сахабаның бірі. Зубейр ибн Ауам радиаллаху он сахабаның бірі. Тірі кезінде не деген? Жәннатта. Тірі кезінде не айтқан оған? Иә. Оның әйелі кім? Қызы Асма. Элита ғой, элита, дұрыс па? Екеуі ажыраспайды. Алланың тағдыры. Бірақ оны Алланың тағдыры ғой, бірақ бұған бізде ғибрат бар да. Қандай ғибрат бар да? Сен үйленетін кезде айтасың да, сен білсің ба? Асылдың асылдары қосылып ажырасқан. То есть иллюзия қатты бұл андай емес, түсінесің ба? Бұл реалити мандай, түсінесің? Бұл бәрі бізге урок қой, дұрыс па? Түсінесіздер ме? Енді Зубейрдің тырнағына мен татымаймын. Менің әйелім Асманың тырнағына татымайды, дұрыс па? Түсінесіздер ме? Если анан ажырасса, онда бізде обязательно үйде ұрыс болады. Сен соны түсінсең, уже ана обходить острый угол дейді. Обходить острый угол, сглаживать угол деген орысша сөз бар. Уже жайменде бүйтіп былай қатты резкий болмайсың, принципиальный болмайсың. Түсінесіздер ме? Уже не болсын, су сияқты боласың, су сияқты кішкене гибкий боласың. Түсіндіңіздер ме? Енді ожидание реальность, бұл да бұл өмірге көзқарас, любой нәрсеге ғой. Осы жерде көп ұтылатын кім білсіздер ме? Мен байқап жүрген. Отличниктер бар ғой? Беске оқыңдаршы. Оларда уже не бар? Оларда ожидание бар да. Өйткені ол 11 жыл неде өмір сүрді ол? Неде өмір сүрді? Иә, мектеп деген ол кішігірімне өмірдің моделі. Ол шода өмір сүрді. Ол экстраполяция дейді. Өмірдің кішігірім моделі ол мектеп дейді.
мен бұл жерде успешныймын. Неге? Потому что I do some input дейді. Input деген не бұл? Определенный вкладым бар, вклад. Output деген ол не? Оценки. 5. Сол уже не істеп қойды? Мінекей, правила игры болсын дейді. Мен мұғалімге қарсы шықпасам, дұрыс келсем, вовремя келсем, дұрыс па сонда? Сабақ не алатын болсам, все, 5 аламын дейді. Осы ожидание болды да. Сосын өмірге келді, өмірде оған бәрібір ғой, сен уақытына келесің, келмейсің бе? Солай емес пе де? Реально ғой өмірге. Вообще не ғой, өмір не? Uncertainty ғой. Ол не uncertainty деген? Uncertainty. Жоқ, uncertainty деген неопределенность ғой, неопределенность. Неопределенность. Вообще өмірді не уже предугадать. Никак. И тут анау 11 жыл келген expectationмен маған келеді, не істейді? Ал ана трощик бар ғой. Ол мен таяқ жегенде ол ше, ол біледі мына жақта жүрді ол ше. Ол ана мектептен ше. Ол өмірде көп күтпейді еще. Мен мына өмірде кішкентай нәрседен таяқ жедім, қойшы дейді да. Поживем, увидим дейді да. Ол көп нәрсе күтпейді ғой. О да аз да кішкене. А разочарование аз болғаннан кейін ішкі не бар ғой, энергия ғой, о да шашылмайды да. Өмір анаған обида болмайды, маған обида болмайды да. Оған как-то легче жить да. Оған как-то не стрёмно да, мысалы автобуспен жүруші. Слышишь ба? Оған бәрібір да. Слышишь ба? И ол когда кішкене оған ожидание қойып тоймен қойып ғой. Когда он кішкене көтерген кезде, елки-палки мен они же ожидали от меня что, полжода дұрыс па? А сен по факту сен өсіп жатсың дұрыс па? Ол наоборот не ол драйв болады, драйв болады да. Сол сияқты мынау деген сөз ойлаққан отлично дұрыс емес сөз емес, баланы оқытпаңдар деген сөз емес, оқыту керек. Бірақ оған түсіндіру керек, что байлық білімнен келмейді. Қараңыздар, қызық нәрсе айтайын сіздерге. Байлық неден келмейді? Өйткені білім ол не ол? Жаратылысы ол. Білім ол Алланың жаратылысы. Байлық кімнен келеді? Ар-Разақтан келеді. Егер біз, сіздер, мендер балаларымызды өзімізді тәрбиелейтін болсақ, оқы адам боласың, оқы бай боласың болсақ, бізде уже немізде ширк бар ма? Бар. Мынандай хадис бар білесіздер ма? Ширк дейді, ширк бар ғой. Ол дейді, қараңғы түнде дейді, қара тастың, қара құмырсқаның жүрісі бар ғой. Солай дейді, незаметный дейді. Кіріп келеді ширк саған. Сосын ба? Сен балаңа 11 жыл байлайсың, сен оқысың адам болса, ол өседі, жұмысқа кіре алмайды, ана гап, разочарование, в ком он разочаруется? Әкесінде ғой. 11 жыл мен бала ойнатып қызбадым, бала болмадым мен. Кеше мен балам көрдім, қап-қара ойнап жүрген көрдім. Мен достарым бар, өзім шетелде оқығам. Мен Нью-Йоркта жұмыс жасағам, Парижда жұмыс жасағам. Англияда 2 жыл оқығам, мысалшы. Мен бала ойбай біліп балым деймін мен. Қазір ойнайды қазір. Ескі алда бассейн тұр көрдің ғой? Ескі алда бассейн, одан кейін еще плюс аптасына 2 рет бассейнге тада барады неге? Қалаға барады. Тек ойын олар да ше. Тек ойын, қап-қара күйіп пісіп ойнап жатады да. Өйткені ойнау керек та. Мен айтамын да, рызық Алладан. Оқы, бірақ рызық Алладан. Басқа достарым бар. Азаннан кешке дейін не ғой? Математикасы бар, креативтары бар, анауы бар. Робототехникасы бар. Ана балалар да бар, балалық жоқ қой өмірде. И ана әкелеріндер ғой, уже жарыс қой. Бүкіл әлеммен жарысады ғой. Кіммен? Ана баласын шит қылып алған ғой, шит. Сол бүкіл әлеммен баласы арқылы жарысады да. Осыған құйып жатыр да. Ана бала бақшы дейді, әкесін жасайды, әкесін шит жасайды, ол дұрыс па? Но нәсіп етсе болып кетуі мүмкін. Бірақ өмір деген ол не ол? Неопределенность дұрыс па? Болмай қалса ана бала сынды ғой. Потому что әр өмірдің этапында өзінің несі керек? Витаминдер керек та. Түсіндіңіз ме? Определен ана Аллах Тағала Құранды, өмірді өзі баяндайды да. Бұл өмір дейді, ва лағибун, ва зинатун, ва тафахурун байнакум би амваликум би ауладикум дейді. Үш ақ нәрсемен бүкіл адамзатты, бүкіл біздің өмірімізді үш ақ сөзбен несейді? Описывайды, суреттеп береді. Ва лағибун дейді. Неген сөз? Лағу дейді. Лағып ойнау. Біз ана қазір сөз бар, лақтың деген сөз бар ғой? Лағып кеттің деген. Бұл арабша сөз. Лағибун. Мақсатсыз ойнау ғой.
қазір 40 жастағы жігіттер отыр, контрсек. 40 жастағы жігіттер контрсек ойнайды. Ва лағибун дейді. Бұл бірінші этап не екен? Мақсатсыз ойнау да. Одан кейін ва зинатун дейді. Ол не ол? рахат ләззат. Beautification, сұлулық та. Ұл болсын, жігіт болсын бүйтіп. Бүйтіп бар ғой. Мен уже үлкен ұлымды көремін. Айнадан шықпайды ғой, айнадан. Уже да, уже ана лағибуннан уже кетіп жатыр да, уже ва зинатун кетіп жатыр да. Уже әдемілеу бар ғой. Әтірі уже неғат болып тұр ғой. Иә, ва зинатун. Одан кейін не дейді? Ва тафахарун байнакум дейді. Бір-бірімен жарысу дейді. Би амваликум мал дейді. Ол мал деген? Би амвал байлық. Ва ауладикум балаларыңмен жарысу. Үшінші этап. Байлықпен жарысасың, немен жарысасың? Балаларыңмен. Осынша саны бар. Осы жерде оқып жатыр. Чемпион болды. Үйтіп жатыр. Бүйтіп жатыр. Соны әңгімелесеміз біз? Жарысып жатыр ғой. Жарыс. Міне алты описать етеді. Бұл өмір осы дейді. Полностью описание етеді. Енді осыған келген кезде Алла тағала айтады ғой Құранда, мен сендерге Құранды дінді бердім үшін дейді. Өмірлеріңді жеңілдету үшін бердім дейді. Қиындату үшін емес қой дейді. А бұның бәрі ментальный моделі ғой. Бұның бәрі ментальный модель. Осыны дұрыс түсінсек, біз айтпаймын, бәріміз не болып кетеміз депші. Гениальный болып кетпейміз. Өмір сүру кішкене жеңіл болады да. Потому что өмірдің өзі ол сынақ та. Өйткені Құранда айтып тұр ғой, сендердің әйелдерің, ал әйелге ол күйеулерің дұрыс па? Және сендердің не деп тұр? Балаларың, және сендердің малдарың дейді. Мал деген не ол? Байлықтан дұрыс па? Сендерге не деп тұр? Сынақ та. Демек бүкіл біздің өмір не болып тұр бізге? Сынақ болып тұр. Түсінесіздер ме? Біз бір-бірімізбен сыналамыз. Түсінесіздер ғой? Мына сөз фитна деген не сөз? Тағы да? А? Үшінші бар. Ұрыс, шум. Араб тіліндегі таза шариғи мағынасы бар ғой, андай таза түбірі бар ғой, ол действие да. Қандай действие білесіздер ме? Анау алтын тауы алтында. Самородок бар ғой, табиғи алтын табыласың ғой, иә? Оны не істейсің сен оны? Не істейсің оны? Сен оны күйдіресің, жоқ. Оны күйдіресің. Күйгіңсі не кетеді оны? Ана кірі бар ғой, жанып кетеді. Осы процесс не дейді екен арабша? Фитна дейді екен. Сенде сынақ болған кезде, сенде минустан проблемаң не істейді сенде? Жанып кетеді. Дұрыстап түсіңдер. Өйткені сен сынақтан кейін не істейсің сен? Өсесің ғой. Түсінесің ба? Түсінесіздер ме? Негізгі фитна ол жаман дейді. Бірақ сен үңілсең, ол посттравматик гройф қой. Түсінесің ба? Өйткені алтын бар ғой, таза алтын болсын не істей керек оны? Оны жандырасың да, сен не істейсің, оны кірі не істейсің оның бәрін? Самород қой, табиғи бар ғой, ішінде ана тастар болуы мүмкін, мусор бар, бәрі жандырып кетсін бәрі. Енді байға айтатын болсаң, алтынға ол жаман ғой дұрыс па, ол күйіп жатыр дұрыс па? На самом деле оны не істеп жатыр оны? Оны тазартып жатыр. Ана бриллиантты тазарту үшін не істейді оны? Сындырады. Полиш дейді. Полиш не сөз полиш деген? Полировка ғой. Оны кәдім Руми ма Омар Хайям айтқан ғой. Бұл полировка, бұл өмір ғой, сынақ дейді. Сені әбден бұл өмір полировать етеді. Не қылады соны сені? Не істейді сені? Бриллиант қылады. Не обязательно миллиардер қылу. Сен мынандай сөзге жетсең, жақсы әке, жақсы күйеу деген бар ғой, оның өзі жетістік емес пе? Бұл оңай нәрсе емес, жақсы әке болу. Мен мысалы әкеме жете алмай тұрмын мен. Әкем маған өмір ұрыспаған. Мен балаларым ұрысып қоямын. Сұмдықта разница да. Сол үшін жақсы әке болу, жақсы күйеу болу деген бұл бар ғой, бұл уже үлкен успех та, достар. Жақсы бала болу бар ғой, это вообще успех. Маған түсіндік қой, ожидание түсіндік қой. Ол өзің естіп жүрсіңдер, дұрыс па? Бірақ бүйтіп тереңдеп өткен жоқ шығарсыңдар. Бұл өмірге қатты байланысты екен, достар. Любой нәрсеге дұрыс определение бер өздеріңе. Қиналып жатсың ба? Мысалы бизнеста, егер сен определение берсең, бұл оңай емес, қиын деген сияқты да.
онда сен душедан өзің жеп қоймайсың да. Бұл ол это естественно, ана бокста удар қабылдау деген ол не ол? Ол не ол? Часть процесса. Болды ғой сен ұрмайды айтпайсың ғой сен. Болды, все, это часть процесса, болды, определение бердің. Бокс это удар в лицо и принимать удар в лицо, дұрыс па? Болды. Ты можешь избежать, но и не можешь. Дұрыс па? Солай емес пе, да? Дұрыс определение бердің, болды. Бір боксерді көрмейсің ғой, ашуланып жүрген. Мана бокс жаман деп айтпайды. Солай емес пе, да? Потому что ол уже правила игры даже мойындағанда определение. Соңғы нәрсе, сонымен тамамдаймыз иншалла. Бұл соңғы нәрсе бір 20 қысыл келуі мүмкін еді. Не деп тұр? Арыстан газелден. Газель деген не бол? Жоқ, зебра емес сонда. Не анда бұл? Еге ұйрық шақырмайсың ғой, еге ұйрық па, сонда бір нәрсе, Хорошо, енді бітейікші. Так, бітейік та. Кім арыстан болсы кетіп қол көтерсінші? Жоқ, қол бәрін көтерген кім бұл? Кім арыстан болсы келеді осы жерде? Иә. Көтердіңіз ба қолды? Так, қол көтердіңіз ба? Сіз көтердіңіз ба? Сіз газель болғыңыз келе ма? Аха. Сіз? Арыстан, иә? Аха. Иә. Дұрыс айтасыз да? Дұрыс определение берсең, сенің қарның аш болып жүреді. Ол бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, сен азығын табу үшін сен қанша энергия жұмсау керексің? Арыстан. Энергия көп жұмсау керек. Арыстан егер дейді, жүгіреді ғой. Еркек арыстан бар ғой, өзі 10 шақты ма сондайға егер не қылмаса, 10 рет попытка жасап бар ғой, 10 рет пе, жетеді пе сондай попытка, если не успешен болып өледі дейді. Потому что каждый жүгіру бар, массаны бар, масса бар ғой. Көп энергия колоссально кетеді, колоссально. Ода өте ана attempts дейді, attempts деген попытка аз да одашы. Количество попыток. Дұрыс ма? Ода аз да. Если ол осы 7-8 попытка ішінде сумеет жүгіріп біреуді алса ғой, все оны выживет келесі неге түсінсің ба? То есть арыстан болу үшін ол қарның аш жүреді, азығын табу үшін не істеу керексің сен? Көп энергияны не істеу керексің сен? Короче, өмірің капец сынақты. Бақ сен арыстансың да. Енді газель, зона комфорта ғой. Басында биттің, не таптың сен? Тамақ таптың да. Энергия жұмсамайсың да. Бірақ ол минусы бар да. Не болып қаласың сен? Жетіп қаласың да. Түсінесің ба? Ол несі бар? Ол несі бар? Оның да минусы бар ғой, дұрыс па? Түсінесің ба? Оның да минусы бар да. То есть, біз ана не өстік қой бәріміз, атында Королевтен өстік қой, достар, Королев, Королев, сосын не, National Geographic көресің да, арыстан жей абады да. Бірақ по факту, оған өмір, оңғы қиын да оңғы. Сол үшін, дұрыс определение берсең, мысалда сен кім деген сияқтышы? Мысалда, соған дайынсың ба деген сияқты да? Ана, Омар ибн Хаттабтың кісіні білесің ба? Омар ибн Хаттаб, ол кім ол? Сахаба, дос бар дейді, дос. Все, Омар дейді, мен дайынмын дейді, сен дайынсың ба дейді ғой. Шарттарын білесің ба дейді. Жоқ, білмеймін дейді. Исламдағы досың шарты мынандай дейді да. Сенің дүниеңде бар ғой, мен любой уақытта алып кетем дейді. Любой уақытта келем де, алып кетем, сенің жүрегің мүлк кетпеу керек та. Ал сен любой уақытта келіп мен дүние алып кете аласың дейді. Дайынсың ба дейді. Жоқ дейді ғой. Жоқ дейді. Болды, халас дейді. Біз исламда бауырмыз дейді. Бірақ исламда дос болу бар ғой, оңай емес. Определение берді ма? Сол сияқты арыстан болу, красиво звучит, бірақ қаншалықты біз дайынбыз деген сияқты. А егер таңдадың ба, онда сынақтан қиналма деген сияқты әңгіме қысқасы. Сол достар, бірақ universal law дейді, әлемде бәрі бар да, бірақ бұны біз из-за того, что қатты финансы, IT, маркетинг кетіп қалғаннан кейін, оны біз не істедіміз, оны біз слойшы бұл, типа дәстүр деген сияқты қаламыз да. А по факту бұл не болып тұр? Осымен жүрген адамда не болады екен? Барынша. Сұрақтарың болса айтыңдар. Болмаса, онда тамам. Рахмет.